Тарихқа тынған шежіресірін шертетін Сұлтан Бейбарыс қойылымы өз тұсауын кесті. Сағыныш, сол сағынышымды басар, бір топ жусан болса шеркін. Жусан! Жусан! Тарихи драма «Дешті Қыпшақ ұланы» 10 жасында жетім қалып, құлдыққа өзге елге сатылып кеткен Сұлтан Әз-Захир Бейбарыстың өмірін суреттейді. Басты кейіпкерді Азамат Сатвалды сомдады. Бейбарыс ол тарихи тұлға, оны ешкім көрмеген біздің қазақтар. Ол кезде қалай болған, оның түрі қандай болған, оның философиясы, өмірге деген көзқарасы қандай болған ешкім білмеген. Ол жай ғана менің актер ретінде көрген, іздеген Бейбарысым. Қосалқы рөлдерден Бекжан Тұрыс, Шынар Асқарова, Еркебұлан Дайыров секілді біртуар азаматтарды байқауға болады. Осы спектакльде менің еншіме ананың рөлін ойнау, Сұлтан Бейбарыстың анасын ойнау еншіме бұйырған екен. Енді бағасын көрермен өзі бере жатар деген үміттемін. Аталмыш туындының өзге спектакльдерден басты ерекшелігі би қойылымдармен көркемделуі. Действие происходит в 13 веке. Я не знаю, как танцевали в 13 веке. Не знаю. Зато знаю, как двигаются сегодняшние молодые актеры под музыку. Музыка это или арабская, или казахская. Она, конечно, немножко стилизована, она аранжирована. Менен биші емеспін, мен бір балетмейстер емеспін, бірақ енді ішкі жан дүниемді, сол махаббатты, сол бір сезімді, бір аңшының кейпін, сол биімен келтіруге тура келді, өйткені ұзын сонар сөзді қысқартып тастадық. Жай ғана аңшы мен аңның арасындағы биді көрсетуге тырыстық. Одан кейін барып жаңағы сахна қимылдарының барлығын сөзді алып тастап, тек қана сормен қоюға тырыстық. Оны енді көрермен түсінді ғой деп ойлаймын. Бұл еңбекті көргендердің сөзі таусылып, тек қол соғуғана шамалары жетті. Жастарға тәжірибемен үлгі беретін туындыдан Азаматтың алған өмірлік сабағы аз емес. Шыдамдылық алдым. Өйткені сабырлық, шыдамдылық адамды көп апаратын көрдім. Мен екі ай ешқайда шықпай, екі жарым ай, үш айға жақ қабыл осы театрда жүрдім. Оны менің әріптестерім де біледі. Мен 8 килограмм тастадым. Бір сөзбен айтсақ, бұл туындыны көрген де арманда, көрмеген де арманда. Айтпақшы, Сұлтан Бейбарыс спектаклі өзінің тұсауын кесіп, театр шымылдығын жапты. Ендеше құрметті өнерсүйер қауым, кезекті театр маусымында кездескенше.